Сәлем, менің құрметті оқырмандарым, менің арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздермен дәрінің ешқандай уколдың көмегінсіз иммунитетіңізді көтеретін өте керемет әдіспен бөлісетін боламын. Ең алдымен бізге әртүрлі суға фруктылар қажет, соларды жақсылап жуып алатын боламыз. Бұл бізде слива, сливамызды осылай 2-3 қайтара жуып алуымыз қажет. Мейізімізді де жақсылап тазалап жуып алатын боламыз. Және бұл жердегі асқабақтың дәнегі, оны да жақсылап жуып дайындап аламыз. Және бізде өрік, және инжир, оларды да жуып, жаңғағымызды да жуып дайындап аламыз. Барлығын құрғақ сүлгіге орналастырып, 10 минутқа қалдыратын боламыз. Он минуттан соң ет тартқышымыздың көмегімен барлығын өткізіп алатын боламыз. Осылай барлығын өткізіп дайындап алдық. Енді қолымызбенен барлығын бір келкі қылып араластырып шығатын боламыз. Және оның үстінен әселімізді қосатын боламыз. Қолымызбенен бір келкі болғанынша әселіміз барлық жеріне жеткенінше араластырып шығатын боламыз. Және осылай өзіңізге жеуіңізге ыңғайлы болу үшін осылай домалақтап құрт тәрізді етіп жасап қойсаңыздар болады. Немесе банкіге салып күнделікті бір ас қасықтан таңертең жеп жүрсеңіздер иммунитеттеріңіз көтеріледі достар. Осымен біздің иммунитет көтеретін витаминдерге толы құртымыз дайын, сіздер де менімен бірге жасап көріңіздер. Барлықтарыңызға ас болсын, ауырмаңыздар. Және де осылай ыдысымызға салып, қақпағы жабылатын ыдысқа салуымызға жет, холодильникке сақтап қойсаңыздар болады.